Урал қаласында жайық өзенінің деңгейі қауіпті межеге жақындады. Кеше 832 сантиметрге жетті. Су басу қаупі бар Курение, Коминтерн, Самал, Жас натуралистер станциясы аудандары мен Елизаров көшесінің тұрғындарына қауіпсіз жерге көшу туралы ескертілді. Бау-бақша серіктестіктер тұрғындары үшін қосымша 3 уақытша паналау орталығы ашылды. 15 эвакуациялық пункте 2300 адам орналасқан. Өңірде 1900 тұрғын үй 3300-ге жуық саяжай учаскесін су басқан. Жайық өзені тасыған кезде Шаған өзенінде көтеріліп, телеорталық ауданы маңындағы саяжайларға да су жайылды.